Біреу «Барсың ба?» деп телефон соқса дейді, оған сен жабығып, шарқ ете түспе дейді. Дүниеде ертеңгі күні сені «Барсың ба?» деп айтатын адамда қалмайтын күндерге барамыз дейді. Сондықтан бір бірімізге хабарласып жүргенге, бір біріміздің амандығымызды біліп жүргенге не жетсін мынау жарық дүниеде. Хабарласып тұрыңыздар, хабарласып тұрыңдар, хабарласып. Хабарсыз кететін күн жетеді әлі. Дүниенің қызығы таусылғанда, жауынның да қадірі өтеді әлі. Кез жетеді іздесең табылмайтын, терезесі көңілдің қағылмайтын, көңіл толқып, көзіңнен жас қорғалап, кез келеді молаға дамылдайтын. Қауқар қалмай қыдырып қырдасуға, қатар қалмай сыбырлап сырласуға. Қарттық деген жалғыздық жеткен күні асығасың таң атса, күн батуға. Кез жетеді сағынып сарғаятын, «Қайта орал» деп жалынып қол жаятын. Өмір қатал, ол сенің шешең емес, тілегіңнің бәріне жол қоятын. Дүние, дүние деп тыным алмай кетеміз, қоштасуға үлгере алмай. Абайсыз өкпелеткен пенделер.